Мен мысалы өз ата-анамды, көрермендерді, өз ата-аналарын компаниямен жібергісі келеді Алланың мекеніне. Неге біз қызмет саяхатты таңдауымыз керек? Пайғамбарымыздың исін сезу нәсіп болды да. Және көре алмасақ та, біле алмасақ та, қолымызбен қолын ұстамасақ та, бірақ та сол Сәуір тауына барған кезде ол кісінің исін сезу адамның жүрегіне бір тыныштық береді. Сен өзің әрекет жасасаң, Алла тағала саған уақыт тауып зикір жасауыңа, содан кейін Алла жолында көркем түрде уақыт өткізуіңе мүмкіншілік ашады. Қағбаны көргендегі әсеріңіз қандай болды? Қағбаны алғаш көрген кездегі ең көркем дұға ол я Раббым, осы менің осы уақытқа дейін жасаған дұғаларымды қабыл ет, және осы уақыттан кейінгі де жасайтын дұғаларымды қабыл ет деп дұға жасау екен. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біз сіздерді ерекше қонақпен таныстырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қажылық сапары. Қажылық және умра сапарындағы ерекше орны бар қызмет саяхат компаниясы. Қызмет саяхат компаниясының тәжірибе маманы Мирас мырза, өз ісінің шебері, коммерциялық директор. Мирас мырза, бүгінгі сұхбатымыз жақсы, қызықты өтеді деп сенемін. Өзіңізді таныстырып кетсеңіз, қай жақтың тумасыз? Уағалейкум ассалам, құрметті көрермендер, YouTube арнасының көрермендері, болашақ қажылар, Елдос мырза. Менің есімім Мирас Жанатбекұлы, өзім Шығыс Қазақстан облысы, Қатонқарағай ауданы, енді дүниеге әйгілі, Қазақстанда танымал сондай бір киелі бір жердің тумасымыз, Топқайың ауылынан. Өзім жалпылама Шығыс Қазақстан тумасымын. Қазіргі таңда қызмет саяхат компаниясының коммерциялық директоры болып жұмыс жасаймын. Біздің жұмысымыз жалпылама сату және маркетинг, осы қажылық саласын барынша көп кісіге түсіндіру, таныту және сол кісілердің қажылық сапарын жасап келуіне көмекші болу. Рахмет. Мирас мырза, мынандай сұрақ. Умраға ең бірінші барғаныңыз есіңізде ме? Алланың мекеніне қандай сезім болды, эмоцияңыз барлығын айтып бересіз бе? Әлбетте есімде. Енді ең бірінші сапар, умра сапары жалпылама менің өмір бақи есімде қалатын бір сапар болды, себебі өте ерекше бір түрде өтті. Жалпылама мен Өскемен қаласында мектеп бітірдім. Өскемен қаласында мектеп бітіргеннен кейін Түркия мемлекетіне университетке түстім. Түркияда Стамбул қаласында Боğaziçi университеті деген университетте халықаралық сауда мамандығын оқыдым. Сол университетте оқып жүріп, бір 2-3 жылдан кейін жәнегідей сондай бір киелі сапарға баруға шешім қабылдадым. Енді тағы да бір жәнегідей предысторияны айтып кететін болсақ, мен сол Түркияда университет оқып жүріп, алғашқы сол біздің университеттің Америкадағы Бостон университетіндегі алғашқы студенті болып Америкаға бардым. Сол жақта білім алдым, пиццада жұмыс жасадым, пиццерияда ақша таптым, кішкене қаражат жинадым. Содан кейін қайтып Түркия мемлекетіне бір жыл білімді тамамдап келгеннен кейін қаражат жағынан да кішкене мүмкіншілік болғаннан кейін маған бір осындай бір ой келді. Ол қандай ой? Енді мүмкіншілік болып Америкаға баруға мүмкіншілік болды. Түркия мемлекетін көрдік, Европа мемлекеттерін көргеннен кейін мен өзімді бір мұсылман ретінде осыдан кейін басқа мемлекетке баруға мүмкіншілігім болса да, бірақ ата-бабаларымыздың аңсап өткен осындай қажылық және умра, Мекке қаласы, Медина қаласы, пайғамбарымыз деген сондай бір маған бір ой келді. Мен осы жас болсам да, бірақ та өзімді мұсылман ретінде, жақсы мұсылман ретінде жәнегідей өзімді тануым үшін сондай Мекке қаласына барып, бірінші сол жерде барып зиярет жасап, сол жерді көріп, пайғамбарымыздың жатқан жерін көріп, Мекке қаласын көріп, Қағбада намаз оқып, енді бір жағынан сол уақытқа дейін намаз оқып жүрдік, бірақ та намазымыздың тағы да бір
качественно дейді ғой былайша айтқанда, Сапасы. сапалы түрде намаз оқуыма бұл сапар тағы да ерекше бір жол ашады деген ниетпен осы Мекке қаласына баруға бел будым. Ол уақытқа дейін жаңағыдай айтып өткенімдей кішкене қаражат жағынан да ақшам болды. Енді басқа да мемлекеттерге баруға мүмкіншілік бола тұра осындай бір өзімді мұсылман ретінде жаңағыдай тағы да жақсы тануым үшін бірінші Мекке қаласына барып сол жерде зиярет жасап, сол жерді көріп, содан кейін басқа мемлекеттерге баруға сондай шешім қабылдадым. Енді Түркия мемлекетінде жүргеннен кейін мен осы сапарды әрбір мұсылман жаңағыдай Меккеге барардың алдында енді айтатыным жаңағыдай қандай компаниямен бару керек, соны жақсылап зерттеу, анализ жасау. Мен де сол жақта жаңа Түркия мемлекетінде осы компаниялар зерттей бастадым. Компаниялар зерттей келе бір жақсы бір компания таптым. Сол компаниямен ең бірінші алғашқы сапарымды сол Түркия мемлекетінен түрік азаматтармен бірге және Мекке қаласына бардым. Сол жақта 15 күндік сапар болды. Сол сапарда бірінші Медина қаласынан бастадық 5 күн, содан кейін Мекке қаласында 10 күн болдық. Енді мен үшін жаңағыдай өмірімнің бір өте керемет бір 15 күні деп есептесем де болады, себебі барған сәттен бастап жаңағыдай маған өте ерекше сезім берді. Ол уақытқа дейін енді дін жағында да кішкене білім алып, Құран оқу болсын, шариғи жақтан жаңағыдай бір нәрсе кітаптар оқуға тырысқанымен Меккеге барған кезде маған бір жүрегімнен бір шынымен мен бір мұсылман екенімді сездіретіндей бір жаңағыдай сезім қалыптасты жүрегімде. Сол сезімді мен сол жаққа барған кезде сездім. Оған дейін енді қаншама уақыт намаз оқып, мешітке барып, былайша айтқанда ғибадат жасауды қолымыз келгенше әрекеттенсек те, бірақ та және Меккеге барған кезде енді ол сезімді тілмен айту да қиын, мүмкін емес. Мен жаңағыдай өзім былай ойладым, енді пайғамбарымыз жаңағыдай саллаллаху алейхи вассалам 15 ғасыр бұрын өмір сүрді. Ол кісіні біз уағызын тыңдай алмадық, қолын алақанын ұстай алмадық. Бірақ та жаңағыдай Мекке қаласында сәуір үңгірі бар, Медина қаласында қасиетті рауза бар. Сол жерге барған кезде пайғамбарымыздың иісін сезуім нәсіп болды да. Менің бір ойым сол пайғамбарымызды енді біз және көре алмасақ та, біле алмасақ та, жәнегідей қолымызбен қолын ұстамасақ та, бірақ та сол сәуір тауына барған кезде ол кісінің иісін сезу адамның жүрегіне бір тыныштық береді. Пайғамбарымызды бір шынымен де енді қанша 15 ғасыр өтсе де және сәуір тауында өте биік тау, Хазіретті Абу Бәкір Сыддық радиаллаху анхумен бірге тарихта белгілі. Және Мекке қаласынан Медина қаласына көшкен кезде сол тауда, сол үңгірде 3 күн бойы уақыт өткізген. Және пайғамбарымыздың иісі сол үңгірге сіңіп қалған. Сол сезім былайша айтқанда бір мұсылмандықтың ерекше бір жаңағыдай жүрекке бір орнығуы, былайша айтқанда бір өзінің жаңа Ыбырай Алтынсарин атамыз айтады ғой, кетігін тапта бар қалан деген сияқты, менің бір жүрегіме сондай бір қаланды. Мұсылмандықтың кірпіші қаланып, сол жерде түсінгенімдей болдым. Оны түсініп тілмен және айту мүмкін емес. Сондықтан сондай бір сезім болды. Енді бір жағынан да жаңағыдай дайындық, сол жаққа барар кезде кішкене дайындық жасадық. Содан кейін барғаннан кейін шариғи түрде жаңағыдай әрбір секундымды жаңағыдай шариғи тұрғыда өткізуге тырыстым. Көп жаңағыдай зикір жасауға тырыстым. Жаңағыдай андай зикір жасайтын бір кішкентай электронный зикірматик деп айтады. Сондай алған едім. Ол өзі 9999-да бітіп қалады ол. Енді мен жаңағыдай күнде жаңағыдай мешітке, отельден шығам, мешітке барам, мешітте жүргенде, мешіттен қайтып келе жатқан кезде сол жерде салауат оқуға тырысам. Күннің соңында қараған кезде жаңағыдай 9999-ның өзі бітіп қалады да. Яғни
егер шынымен де сол жерде көргенім, сен өзің әрекет жасасаң, алла тағала саған жаңағыдей уақыт тауып зикір жасауыңа, содан кейін алла жолында көркем түрде уақыт өткізуіңе мүмкіншілік ашады екен. Енді сол жерде соны түсіндім. Және де көп жаңағы айтқандай зикір жасау арқылы, уақытымды босқа өткізбей, жаңағы салауат оқу арқылы, сосын кәлима шахадат оқу арқылы жаңағыдай өзіме бір мақсат қойдым. Күніне осыншама салауат оқимын, осыншама жаңағы кәлима шахадат оқимын деп. Сол жаңағыдай бос уақыт өткізбеудің берекеті, қасиетті жерде жүру, жаңағыдай осындай бір пайғамбарымыздың басқан жерлерін басу, сол мешітте намаз оқу деген сынды нәрселер яғни тілмен айтып жеткізу мүмкін болмаған бір әсер қалдырды жүрегімде. Қағбаны көргендегі әсеріңіз қандай болды бірінші рет? Қағбаны енді сол уақытта біз бірінші Медина қаласына бардық. Медина қаласында 5 күн өткеннен кейін жаңағыдай Мекке қаласына жолға шықтық. Мекке қаласында жаңағы сол уақытта ұстазымыз да өте керемет уағыздар айтты. 5 сағаттық сапар уағыз айтты, Меккенің қасиеті, қадірін түсіндіруге тырысты. Енді жалпы уағызда адам өте керемет әсерге кіреді ғой. Сол әсердің жаңағыдай сол уағыздың әсерімен Мекке қаласына келдік. Әл-Харам мешітіне кіріп, жаңағыдай ең бірінші рет енді жаңағыдай Қағбаны көрген сәтіміз сол бірінші умра жасау кезінде болды. Енді керемет бір сезім. Неге? Себебі сол уақытқа дейін намаз оқып жүрдік, Қағбаға жаңағыдай қыбламызға қарап, сол Қағбаны көз алдымызға алып келіп, жаңағыдай соны тырысып, жаңағы сақылды Қағбаны көріп, жаңағыдай намаз оқуға тырыстық. Бірақ сол жерде жаңағыдай алғаш Қағбаны көрген кезде енді ерекше бір сезім болды. Айту мүмкін емес. Енді ғалымдар айтады ғой, мұсылман бірінші рет Қағбаны көрген кезде дұғасы қабыл болады деп. Сөзсіз қабыл болады. Сөзсіз қабыл болады деп. Сол уақытта бізге де және ұстазымыз жолбай айтып келді. Қағбаны алғаш көрген кездегі ең көркем дұға ол я Раббым, менің осы уақытқа дейін жасаған дұғаларымды қабыл ет, және осы уақыттан кейінгі де жасайтын дұғаларымды қабыл ет деп дұға жасау екен. Яғни сіз сол дұға жасау арқылы жаңағыдай алдағы барлық жасайтын дұғаларыңыздың қабыл болуына бір, былайша айтқанда, кепілдік аласыз сол дұғаның әсерімен. Сол себепті сол дұғаны жасауға тырыстық. Енді ата-анамызға, елімізге, жерімізге жаңағыдай дұға жасауға тырыстық. Ол да жаңағы сол тілмен айтып түсіндіруге келмейтіндей бір әсер. Әлбетте қаншама мың мұсылман енді сөзсіз көріп, таңғалып, қаншама жыл аңсап жүрген жерімізге жетіп, жаңағыдай қасиетті Қағбаны Алланың үйінде көру нәсіп болды. Құрметті көрермендер, Қызмет саяхат компаниясы желтоқсан-қаңтар айларында умра құлшылығын жасауға сіздерді шақырады. Сеніммен және комфортпен құлшылықтарыңызды өтегілеріңіз келсе, астыда номер бар, және сілтемеге өтіп, менеджер толық ақпарат береді. Күтеміз. Рахмет, Мирас мырза. Мынандай сұрақ, бұл сфераға қалай келдіңіз? Бұл Алланың жолында қызмет етіп жүрсіз, Алланың қалауымен несімен баурап алды дейінші? Енді жалпылама жәнегі умраға барған кезде де өзім былай бір байқап қарап жүрдім. Енді керемет бір әсер мұсылмандарға пайдалы болып, және пайғамбарымыз айтады, ең жақсы мұсылман ол басқа мұсылманға пайдалы болған мұсылман дейді. Сол себепті енді Қағбаны көруге, Қағбаны жәнегідей пайғамбарымыздың жәнегідей басқан жерлерін басу, жәнегідей намаз оққан мешітінде намаз оқу, жәнегідей сол кісінің пайғамбардың жолы, сахабалардың жолын көру жәнегі секілді. Одан кейін жәнегідей Алланың үйі Бейтуллахқа мұсылмандардың бәрі асығады. Сол себепті сол жерде жүрген кезде сондай бір ниет болды. Я Раббым, маған осы мекенге көп келу нәсіп етші деген дұға жасадым. Сол себепті енді бір жағынан сол дұғаның қабыл болғандығының нәтижесі ме, Аллаға шүкір, осы
қаржылық сферасында қазір жұмыс жасап жатырмыз, осы компанияда жұмыс жасап жатырмыз. Неге қызмет саяхат компаниясын таңдадыңыз? Енді жалпылама мен жаңағы айтып кеткенімдей анализ жасап, Түркия мемлекетінде студент болып жүрдік, анализ жасап, жаңағыдай көптеген блогтар оқып, жаңағы сақалда көптеген жаңағыдай кері байланыстар оқып, комментарийлер оқыған кездегі байқағаным, ол жақтағы жалпылама түрік халқы және қандай гидпен, қандай имаммен барғанына көп мән береді екен, және жалпы программа, бағдарлама қалай өтетініне көп мән береді екен. Сол себепті енді Қазақстанға жаңағыдай сабағымызды, университетімізді бітіріп келгеннен кейін осы сферада жұмыс жасаймын деп шештім. Ол да және дұғамның қабыл болуынан басталған бір шешім. Сол себепті жаңағыдай нарықты зерттей бастадым, қандай компаниялар бар бұл нарықта деп. Және отзывтар, комментарийлер тыңдап келіп, кісілермен сөйлесіп келіп, осы қызмет саяхат компаниясын таңдадым. Енді бұл компанияны таңдаудағы басты ерекшеліктер ол әлбетте компанияның көптеген жылдар бойы жұмыс жасап келуі. 2006 жылдан бастап құрылған компания қазіргі таңда енді 18 жылдай осы нарықта жұмыс жасайды. Яғни кеше ашылған компания емес, мемлекеттік лицензиясы бар, жәнегідей халық алдында беделді. Содан кейін енді кейбір кісілермен жәнегідей ақылдасып сөйлесіп, жәнегідей сол осы компания туралы пікірлерін алмасқан кезде жәнегідей ол кісілерден де сондай бір жақсы отзывтар алдым. Яғни компания аппарат күнінде бағдарлама қояды, умра жасатқызады, жәнегідей әрбір группамен гид ұстаз жібереді. Ол кісі жәнегідей толық осы компаниядағы қаржыларын барып, жәнегі полный умрасын жасатуына кепілдік береді. Сондықтан осы компанияны таңдауға келіп сондай шешім қабылдадым. Аллаға шүкір, қазір осы компанияда жұмыс жасап жатырмыз. Рахмет, Мирас мырза. Маған да қызық, бұл сұрақ көрермендерге де қызық деп ойлаймын. Қызмет саяхат компаниясы туралы айтып кетесіз. Қызмет саяхат компаниясының жағдайы туралы, қанша қызметкерлер жұмыс жасайды, толық ақпараты болса. Қызмет саяхат компаниясы 18 жылдан бері бұл нарықта жұмыс жасайды. 2006 жыл құрылған. Жалпылама қазіргі таңда 5 қалада офисі бар. Ол қалаларды айтып кететін болсақ, ол Алматы қаласында бастапқы офис, содан Астана қаласында, Ақтау қаласында, Шымкент және Семей қалаларында офистар бар. 30-дан астам жұмысшы жұмыс жасайды. Жалпылама айтып кететін болсақ, 2006 жылдан бері қазіргі уақытқа дейін діни басқарманың және қаржылық конкурсына қатысып, және жыл сайын осы 18 жыл көлемінде квота, яғни үлкен қажылық жасауға квота алып келе жатқан компания. Діни басқарма жалпылама бұл жәнегідей конкурс өткізеді жыл сайын. Сол конкурста жәнегідей туроператорлар қатысады, тек қана туроператорлар қатысады. 20-дан астам осы қажылық квотасын алу үшін конкурс болады, туроператорлар қатысып, осы конкурста 20-дан астам компания қатысады. Сол компанияның ішінде жәнегідей осы 18 жыл көлемінде осы қызмет саяхат компаниясы квота алып келеді. Және тағы айта кететін нәрсе, сол құрылғаннан бастап қазіргі уақытқа дейін тек қана үлкен қажылықпен емес, умра жәнегідей саласында да жұмыс жасайды. Енді қажылық пен умраның, кіші қажылықтың айырмашылығында айтып кететін болсақ, енді үлкен қажылық ол жылда бір рет болатын, құрбан күндерінде болатын бір іс-шара. Бас аяғы 5 күн көлемінде осы үлкен қажылық жасалады. Ол уақытта умраға, кіші қажылыққа Мекке қаласы тоқтайды. Оның сыртында әр уақытта жәнеге умраға баруға болады. Және қызмет саяхат компаниясы да қазіргі таңда Қазақстандағы ең көп қаладан жәнегідей умра сапарларын ұйымдастыратын туроператор болып есептеледі. Жәнегідей Ақтау қаласы, Шымкент, Түркістан қалалары, Астана және Алматы қалаларынан осы 5 қаладан айлық, апталық бағдарламалар ұйымдастырады.
сонымен қатар қызмет саяхат компаниясы Қазақстандағы ең көп офисі бар компанияның бірі болып есептеледі. Әрбір ұшатын қаламызда офистарымыз бар. Жәнегідей оның сыртында енді қызмет саяхатта тағы да айтатын болсақ, енді 2019 жылы 2022 жылы ең үздік қаржылық сапарын ұйымдастырған компания деп жәнегідей үлгі тұтылып діни басқарма тарапынан мадақталған компания. Енді сол уақыттардағы қажылықтағы аталмыш жәнегідей мадақтар 3 категория бойынша берілді. Ол біріншісі технология. Технология дегеніміз умра үлкен қажылық кезінде жәнегідей компанияда радиогид деген құрылғы бар. Жәнегідей барлық қажыларға беріледі. Умрасын тілі келмесе де арабша және қазақшасын ұстаздарымыз қайталаттырып умрасын жасатқызады. Барлық жәнегідей умраның уақыты бойынша, қажылықтың умраның уақытында және үлкен қажылық уақытында әсіресе жәнегідей сол радиогид арқылы қажыларымыз толықтай бағдарламасын жасайды. Одан кейін әр қажыға есептелген кезде ең көп гид апаратын, үлкен қажылыққа ең көп гид апаратын компания деп танылды. Яғни орта есеппен әрбір 20 кісіге бір гид апаруға тырысамыз. Ол да жәнегідей әрбір қажыға жеке бір подход, яғни жеке бір қызмет деген мағынаға келеді. Сол себепті қызметтің жәнегідей сапасы өте жоғары қажыларға жасалатын. Енді үлкен қажылыққа қазіргі таңда үлкен кісілер, қария кісілер көп баруға тырысады. Жалпыламас пайызға есептеген кезде көп қария кісі болады. Сол себепті біз барлығына жәнегідей жақсы деңгейде қызмет жасау үшін, ешкімді қалтырмай қызмет жасау үшін көп гид апаруға тырысамыз. Жұмысшы жәнегідей өзіміздің персоналымызды көп апаруға тырысамыз. Енді үшінші мәселеге келетін болсақ, жәнегідей ұйымдастыру жағы. Біздің үлкен қажылықта бұндай жәнегідей марапатқа ие болуымыздың бірден бір себебі қажылардың Қазақстандағы қажылыққа бармай тұрып жасалатын семинарларынан басталады. Бір қажы тіркелгеннен кейін біз жәнегідей қажылық семинарларын ұйымдастырамыз. Оның белгілі уақыты бар, онлайн, офлайн семинарлар жасаймыз. Содан кейін қажымыздың кететін уақытында қандай гидпен кетеді, аэропортқа келіп қонуы, сол жерде күтіп алуы, содан кейінгі күндік бағдарламасы, қажылық күндеріндегі сағаттық, минуттық бағдарламасына дейін барлық бағдарламаны, енді бұл да әлбетте тәжірибемен және жинақталған бір осындай бір жәнегідей тәжірибемен жинақталған, уақытпен жинақталған бір білім. Соны біз қолданып және қажыларымызды бос қалмасын, барынша керемет жақсы қажылықтарын өткізсін деп өте үлкен ұйымдастырушылық шараларын жасаймыз. Сол себептен қызмет саяхат компаниясы қазіргі таңда және қажылық бойынша осы жәнегідей мадаққа ие болды. 2017 жылы лидер года атағына ие болды. Сондықтан әрбір қажыға сапалы және сенімді қызмет жасауға тырысып жатыр. Рахмет, өте түсінікті. Жаңа айтып кетіп жатсыз. Менде мынандай сұрақ: турагент және туроператор дегеніміз? Турагент және туроператор жалпы Қазақстан заңнамасына сәйкес, жалпы осы туризм саласында жұмыс қызмет беретін осы екі компаниялардың түрі бар. Ол турагент пен туроператор. Туроператор дегеніміз ол жалпы өзі сырт мемлекеттегі компаниялармен жұмыс жасап, отельдермен, авиакомпаниялармен жұмыс жасап, осы тур пакетті дайындайтын компания. Турагент дегеніміз туроператордың жасаған пакеттерін алып, жәнегідей турларын алып, халыққа сататын компания. Турагенттер жәнегі қажылық квотасына не жасай алмайды, конкурсқа қатыса алмайды. Тек қана туроператор болу керек. Ол туроператор болу үшін біріншіден жәнегідей туристік қамқорға
кіру керек. Туристік қамқор деген Қазақстан жаңағыдей мемлекетінің осы туристарды, яғни сырт мемлекетке шыққан туристарды қорғалу үшін жаңағыдей компанияның жаңағыдей осы жақтағы проблемалар болуы мүмкін. Енді біздің жақын уақыттарда да бірнеше компания банкрот болды. Және туристер сырт мемлекетке қалып қалатын жағдайлар бар. Не болмаса бір форс-мажор бір жағдайлар болып қалған жағдайда осы туристерді қорғалу үшін жасалған бір фонд. Ол және туристік қамқорға серіктес болу үшін белгілі бір қаражат банкқа жатқызылып, сол жерде депозиттан сертификат берілу керек. Сол себепті біз қазір туристік қамқорға және туроператор ретінде серіктеспіз. Бұл туроператордың жаңағы бірінші мәселесі туристік қамқорда серіктес болу, екінші мәселесі лицензия алу, мемлекеттік лицензия алу. Ол да жаңағыдай туристік қамқорға серіктес болмаған компанияға мемлекет лицензия бермейді. Сондықтан қазіргі таңда туроператорларының саны Қазақстан бойынша 40-қа жуық туроператор бар. Турагенттердің саны 10 мың. 10 мың турагент бар. Яғни бұл тек қана умра қаржылығын сатып жатқан турагенттер өте аз. Көбі және басқа мемлекеттерге, Дубай, Түркия сынды мемлекеттерге жәнегідей тур сатады. Енді бұл жерде әлбетте жәнегідей компанияның турагент па, туроператор ма сынды жәнегідей болып болмауын болашақ қажылар әлбетте қадағалау керек. Соңғы уақыттарда жәнегідей көптеген өзімізді көріп жатамыз. Аэропортқа барып, өзіміздің тобымызды шығарып сап жатқан кезде кейбір жәнегідей көздерінен жасаурап тұрған отандастарымызды көреміз. Ол соңғы кезде жиілеп кетті. Не үшін? Себебі турагент та болмаған, туроператор да болмаған, ИП не болмаса ИП да емес, біреудің Каспийіне ақшасын жіберіп, умра пакетін сатып алып, бірақ аэропортқа келген кезде компанияда жоқ, ол адам да жоқ, сөйтіп көз жастарын ағызып қалып жатқан кісілерді көреміз. Сондықтан осы туроператор болу, турагент болу мәселесіне болашақ қажылар қатты бір көңіл бөлу керек. Рахмет, Алла разы болсын. Рахмет, көп түсінікті. Енді мынандай сұрақ. Не үшін адамдар қызмет саяхатты таңдау керек? Қызмет саяхат компаниясын таңдау керек. Мақсаты не? Мынандай сұрақ қойыңызшы тағы да. Мен мысалы өз ата-анамды, көрермендерді, өз ата-аналарын компаниямен жібергісі келеді Алланың мекеніне. Неге біз қызмет саяхатты таңдауымыз керек? Комфорт жағын барлығын айтып кетсеңіз. Енді біріншіден әлбетте бұл компанияның көп жылдан бері жұмыс жасап келуінің жәнегідей тәжірибесі. 18 жыл бойы осы нарықта жұмыс жасап келе жатырмыз. Біздің компаниямыздың жалпы әнұраны ол қажыға қызмет біз үшін құрмет. Біз қажыға барынша қызмет жасауға тырысамыз. Енді жалпылама әр компания таңдаған кезде әсіресе балалары жәнегідей әке-шешесін, ата-анасын жақсы компаниямен жіберуге тырысады, не болмаса жәнегідей қарайды, зерттейді. Сол кезде жәнегідей біздің компаниямыз жәнегідей бір ерекшелігі, біз әрбір жіберген топпен бір ұстаз гид жіберуге тырысамыз. Бұл гид бізбен бірге барып жүрген, 10 жылдан асып бізбен бірге барып гид болып жүрген ұстаздарымыз бар, гидтарымыз бар. Оның сыртында жәнегідей жаңадан қосылып жатқан, бірақ та бір-екі рет барған тәжірибесі болған гидтарды жіберуге тырысамыз. Сол себепті бұл кісілер барып қайтқанға дейін 24/7 осы қажыларға қызмет жасауға тырысады. Бұл енді біздің бір ерекшелігіміз. Біздің барып келген қажыларымыздың көбі айтады, біздің қыдырып киім алуға уақытымыз болмайды дейді. Яғни әлбетте әрбір адам баласы Мекке қаласына барған кезде, Медина қаласына барған кезде ол біріншіден Аллаға жақындау, құлшылық жасау, өмірінде бірінші рет барып жатыр. Не болмаса одан кейін еш бару мүмкіншілігі болмайтын кісілер де болуы мүмкін. Сол себепті біз барынша сол мекенді танып, барынша жәнегідей қажылардың сол жақта комфортын жәнегідей ұйымдастырып,
құлшылық ғибадаттарына көбірек көңіл бөлгеніне көп жұмыс жасаймыз. Мән береміз. Иә, мән береміз. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе жаңағы отель және тамақ мәселесі. Біз көп жағдайда жаңағыдай байқап жатамыз, біздің қажыларымыздың жаңағыдай ол жақта енді тек қана Қазақстанның қажылары жоқ қой, Индонезияның қажылары бар, Пакистанның қажылары бар, көптеген мемлекеттердің қажылары бар, олардың тамақтары біздің тамақтарымызға сәйкес келмейді. Сол себепті біз өзіміз жаңағыдай осы жақ Қазақстаннан повар алып барып, сол жақта өзіміздің Қазақстанға жаңағыдай жақын тамақтарды пісіріп, Азия тамақтарын, осы орталық Азия тамақтарын беруге тырысамыз. Не үшін? Себебі басқандай тамақ жей алмай қалу ықтималы бар. Енді тамақты жаңағыдай біздің әсіресе қазақ халқы жаңағыдай тамақсыз кішкене қиналады ол жақта. Өйткені көп жүру керек, көп ғибадат жасау керек. Оның сыртына қатты ыстық. Сондықтан етті жақсы бір кухня тамақ беруге тырысамыз. Осыған көп көңіл бөлеміз. Жаңағыдай басқа елдің тамақтарын кей кезде жей алмай, содан кейін ауырып қалған жағдайлар да көп болады. Соны болдырмауға тырысамыз. Отель жағынан да жаңағыдай жақсы жайлы отельдер, жақын отельдер алуға тырысамыз. Және қажыларымыз Аль-Харам мешітіне барып келіп ғибадаттарын жасауына мүмкіншілік беруге тырысамыз. Енді оның сыртында жаңағыдай басқа компаниялардан бір ерекшелігіміз, бір сапарда 3 умра, топтық 3 умра жасатамыз. Ол не деген сөз? Ол бір сапарда гид ұстазбен бірге 3 умраны жасау мүмкіншілігі. Ол біріншісі өзінің атына болса, қажының, екіншісі бәдәл умра дейді. Дүниеден өтіп кеткен әке-шешесінің атына болуы мүмкін. Немесе өмір сүріп жатқан әке-шешесі, баласының, тағы кісілер үшін ата-бабасының атына умра жасау мүмкіншілігі береміз. Яғни ол енді біздің ерекшелеріміз болып табылады. Оның сыртында және айтып кеткенімдей радиогид мәселесі. Яғни Аль-Харам мешітінде умра жасап жатқан кезде көптеген халық бар, бір-бірін естімеуі мүмкін. Сол себепті біз құлақтарына әрбір қажының наушник беріп, ұстазымыз және приемникпен әр жаңағы Қағбаны айланған кезде әр бұрышында оқылатын дұғасы бар. Одан кейін жаңағыдай мүлтазамда оқылатын, Қаратастың алдында оқылатын дұғасы бар. Сосын Мақам Ибрахимде оқылатын дұғасы бар, Хиджи Исмаилде оқылатын дұғасы бар, Рукни Ирақ, Рукни Яманиде оқылатын дұғасы бар. Яғни барлығын жаңағыдай ғалымдардың ең жақсы жаңағыдай осы жерде осы дұға оқылады дегендерін жинақталып, осы қажыларымызға сол дұғалары дұға кітапшасын беріп, ауыздарына салып беріп оқытуға тырысамыз. Яғни еш умраны білмейтін, намаз, енді көптеген адамдар да сұрайды, намаз оқымайтын адам умраға баруға бола ма деп. Әлбетте болады. Сол себепті жаңағындай намаз оқымайтын адамдардың өзі біздің компаниямызбен барып, емін-еркін барлық нәрсесін арабша және қазақша қайталап отырып, бүкіл дұғаларын жасап, барлық жерде айтылатын жаңағыдай тауап жасаған кезде, сайы жасаған кезде, Сафа мен Марва жаңағыдай төбешіктерін жүрген кезде, одан кейін жаңағыдай шашын алған кезде болсын, барлық осы рәсімдерді біздің гид ұстаздарымызбен бірге жетектеп қастарында жүріп умрасын жасатады. Сол себепті мен ойлаймын, осы жалпы біздің басқа жаңағыдай нарықтағы әріптестерімізден ерекшелігіміз деп ойлаймын. Керемет, рахмет. Сұрақ, компания, қызмет саяхат компаниясы қаншалықты сенімді, не нәрсеге уайымдамауға болады? Түйіндеп берсеңіз де болады. Енді енді 18 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан компания, жыл сайын діни басқарманың қажылық квотасын алып келе жатқан компания. Не нәрсеге уайымдамауға болады? Ата-анасын қажылыққа жіберіп, олар не істеп жатыр екен деп, ауыр болып жатқан, қиналып жатыр ма екен, қалай болып жатыр деген уайымсыз жаңағыдай қажылар жаңағы ата-анасын жіберуге болады бізбен бірге. Ол жағынан уайымдамай, емін-еркін бізге тапсырса болады. Содан кейін отельдердің сапасы, жаңағыдай қонақ үйлердің сапасы жағынан еш уайымдамауға болады. Біздің
әрбір топпен жіберетін ұстаздарымыздың білімі және қажыларға қызмет етуге көмекші болуға талпынысын уайымдамауға болады. Содан кейін барған кезде мен ата анам қандай тамақ жейді екен, ол тамақ жаға ма екен, жақпай ма екен, қиналып қалмай ма екен деп жаңағыдай сол жағын уайымдамауға болады. Одан кейін әр күні бір бағдарлама жасалу жағы, жаңағыдай бос қалып қалмау мәселесін уайымдамауға болады. Одан кейін жалпылама қажыларға жеке жаңағыдай қызмет көрсетіледі. Жаңағыдай әке шешем жаңағыдай қаралусыз қалып қалды ма екен деген уайымсыз біздің компаниямен қаржыларын жіберіп, жаңағыдай емін еркін сеніп біздің компаниямызға әке шешесін, ата анасын тапсырса болады. Жарайды, рахмет көп, алла разы болсын. Мынандай сұрақ: клиенттер болашақ қажылар компания таңдағанда нені жиі ескермейді? Яғни компаниялар немен көмектесе алады? Енді жиі ескерілмейтін нәрсе әлбетте жаңағыдай компанияның жалпылама өткен шағын жиі ескермей қалады. Яғни күні кеше ашылып жатқан компаниялар әлбетте өте көп, өте сапалы түрде жұмыс жасап жатқан компаниялар да бар. Десе де соңғы жылдары осы мәселеге байланысты көптеген жаңағыдай негативный бір ойлар, пікірлер қалыптасып қалды. Сол себепті жаңағыдай баратын компанияның қандай компания екенін ескеру керек. Содан кейін енді компанияларды таңдаған кезде діни басқарма осы нарықта жаңағыдай білетін, көрген жаңағыдай ұйым болғандықтан мұсылмандар діни басқармасының жаңағыдай бұл мәселеде жылдар бойы жинаған тәжірибесі бар. Сол себепті қажылық квотасын әрбір компанияға бере бермейді. Соны ескеру керек. Ол да әлбетте жыл сайын конкурс жарияланады. Конкурстың нәтижесі muftiyat.kz сайтында жарияланады. Қандай компаниялар екенін сол жерден қарау мәселесін ескеру керек. Оның сыртында жаңағыдай әрбір компанияның офисі бар ма, жоқ па, соны ескеру керек. Себебі офисі болмай, қазір енді бәр нәрсе онлайн болғандықтан жалпы ешқай жерде тіркелмеген ИП-да болуы мүмкін. Әлбетте не болмаса жаңағыдай ешбір компаниясы жоқ, ешқандай лицензиясы жоқ, офисі да болмаған жер болуы мүмкін. Сол себепті офисі бар ма, жоқ па, бар болса сол жаңағыдай шама келгенше барып көргені жөн болады. Сол нәрсені ескеру керек. Одан кейін жаңағыдай сол жақта қонақ үйлердің сапасы, бағдарлама, қандай бағдарлама болады, барған кезде қандай гидпен, қандай ұстазбен бару керек екенін ескеру керек. Деген сынды жаңағыдай енді тағы бір мәселе, қаражатын жіберетін кезде жаңағыдай ресми түрде қаражатын жіберу. Бұл мәселе өте маңызды. Және де компаниямен келісім шартқа қол қою, сол келісім шартты көру, сол келісім шартты жаңағыдай толық зерттеп алу. Әрбір қажының өзінің құқығы, компанияның құқығы қандай, осы сапарда мысалы үшін келеңсіз жағдайлар туып қалса қалай шешіледі деген сынды нәрселердің бәрін жаңағыдай ескеру қажет. Бұл келісім шартпен толық танысқаннан кейін жаңағыдай қаражатын компанияның ресми банк жаңағыдай счетына ақшасын жіберу. Яғни бұл да өте маңызды нәрсе, себебі жаңағыдай наличкамен ақша төлеп кету, не болмаса Каспийна ақшасын переводпен жібере салу сынды нәрселер ертең сіздің қаражатыңыздың қайтып келуіне өте үлкен қиындық туғызатын мәселе. Құрметті көрермендер, Қызмет саяхат компаниясы желтоқсан-қаңтар айларында умра құлшылығын жасауға сіздерді шақырады. Сеніммен және комфортпен құлшылықтарыңызды өтегілеріңіз келсе, астыда номер бар, және сілтемеге өтіп, менеджер толық ақпарат береді. Күтеміз. Керемет, өте түсінікті. Мынандай сұрақ:
Мен осы жақында қызмет саяхат компаниясына барып келдім, алланың мекеніне. Қызмет саяхат компаниясының басқа компанияларға қарағанда ерекшеліктері бар. Басқа компаниялар ұсынбайтын бізде қандай ерекшеліктер бар, осыны айтып кетсеңіз. Енді әрбір компания өзі барынша қажыларға қызмет жасауға тырысады. Кейбір компаниялардың мүмкіншілігіне қарай қызмет жасайды. Енді біздің мүмкіншілігімізді айтып кететін болсақ, біз Саудия мемлекетінде енді Қазақстанда 30-дан астам біздің жұмысшымыз бар. Ол біздің офистарымызда, ол біздің жәнегідей сату, маркетинг жәнегідей бөлімдерінде. Оның сыртында біз Саудия жәнегідей мемлекетінде, Сауд Арабия мемлекетінде 40-тан астам жұмысшы ұстаймыз, жәнегідей жұмысшымыз бар. Бұл жұмысшылар жәнегідей аэропортта және қажыларымыз ұшып келген кезде қарсы алатын жеке әрбір аэропортта, және Мединаны және Джидданың аэропортында біздің жұмысшымыз бар. Ол кісілер жәнегідей келген қажыларды күтіп алады, қайтып бара жатқан қажыларды шығарып салады. Яғни қажы келген кезде, группа келген кезде, гиді ұстазы келген кезде, мен қайда келдім, қазір қандай бағдарлама болады, бізді кім күтіп алады деп уайымдамайды. Біздің әр уақытта қадамдарымыз жәнегідей әр уақытта сол біздің келген группамызды, қажыларымызды күтіп алатын сол Саудияның азаматы бір жұмысшымыз бар аэропортта. Одан кейін біз мысалы үшін Медина қаласында 4 отельмен жұмыс жасасақ, 4 қонақүймен жұмыс жасасақ, ол енді люкс пакет болуы мүмкін, премиум пакет болуы мүмкін, енді олардың бәрі қонақүйлеріне қарай өзгереді. Сол әрбір қонақүйде біздің өзіміздің жұмысшымыз бар. Ол жәнегідей біздің өзіміздің жұмысшымыз, ол келе жатқан және группаны, келе жатқан топты алдын ала қай уақытта келетінін, қай уақытта отельге, қонақүйге кіретініне дейін барлығының жоспарын алдын ала біз жібереміз. Соған сәйкес ол кісі комнаталарын реттеп қояды. Кім қай қажымен жататынын, кейбір жәнегідей жанұядан келетіндер бар, олар бір-бірімен жәнегідей сол жақта бөлмеде жатқысы келеді, таныстарымен жатқысы келеді деген сынды. Енді көптеген бұндай мәселелерді енді көре жәнегідей тәжірибемізден өтті. Яғни қажы танымайтын адаммен бір бөлмеде жатқысы келмейді, мысалы үшін. Сондай сынды қажыларды біз тіркейтін кезде біз сұрап аламыз. Сіз өзіңіз бір кісі баратын болса, айтамыз, осындай кісілермен, осындай қаладан келген қажылармен жатасыз, хабарын береміз. Содан кейін жәнегідей сол біздің отельде күтіп алатын кісіге де айтамыз. Бізге мысалы үшін 20 кісі бір топ келе жатыр ұстазымен бірге, 4 кісілік осынша комната, 3 кісілік осынша бөлме деген сынды нәрселердің бәрін алдын ала айтып қоямыз. Соған сәйкес қажыларымыз келген кезде бөлмелерін күтіп ресепшнда тұрмайды. 2-3 сағат, 5 сағаттап күтіп тұрмайды, келеді. Жәнегідей автобустан түспей жатып, барлығын бөлмесі таратылады, әр қажы өзінің бөлмесіне орналасады. Сол себепті сол сияқты Мекке қаласында, Медина қаласында да әрбір отельде біздің өзіміздің жұмысшымыз бар. Оның сыртында бізде енді автобуспен көптеген экскурсиялар, Медина Мекке қаласында экскурсия болады. Мединадан Меккеге, не болмаса Меккеден Мединаға, кейбір кезде Меккеден Таифқа, не болмаса Меккеден және Джидда қалаларына экскурсиялар болады. Сол уақыттарда автобустарға қажылық күндерінде, мысалы үшін әсіресе Мина, Арафат, Муздалифа алқаптарына жәнегідей қажыларды апаратын трансферларымыз болады. Сол сияқты Мекке және Медина қалаларында тек қана автобустарға жауапты біздің қызметкерлеріміз бар. Яғни автобусты мысалы үшін сағат 12-де деп автобус келмей қалып, сағат 5-те келіп, сағат 7-де келу деген сынды бізде проблемалар болмайды. Яғни бізде негізі біздің қиналатын жеріміз, автобусты бағдарламаны сағат 8-ге қоямыз, бірақ та біздің қазыларымыз 8-де дайын болмаған. 9-да шығады, 10-да шығады, 2 сағат кешігеді. Автобустың жүргізушілері айтады, біз неге ерте келдік, неге үшін? Біз енді жалпылама жәнегідей қажыларымызға айтамыз, барынша ерте, бір-біріміздің уақытын алмай, жәнегідей ерте шығуға тырысамыз. Сондықтан бұл да бір үлкен жүйе.
Бұл да бір үлкен жұмыс. Сондай сынды жаңегідей біздің Саудия мемлекетінде жалпылама жылдардан бері жұмыс жасап өзіміздің орнатқан бір жүйеміз бар. Оның сыртында біздің Саудия мемлекетінде Қазақстаннан жаңегідей өзіміздің Мекке және Медина қаласында қазақша білетін өзіміздің қари жәнегідей ағылшынша, арабша, қазақша, орысша білетін өзіміздің техникалық гидтарымыз бар. Бұл кісілер әрбір қажымен барған топтың өзінің гиді болса, жәнегідей ұстаз болса, бұл кісілер оның сыртында жәнегідей ол кісілерге көмекші болып жүретін гидтарымыз. Және де оның сыртында жәнегідей әрбір бізге маңызды болған жәнегідей жерлерде өзіміздің қызметкерлеріміз бар. Сол үшін және Саудияда біздің қазіргі таңда шеше алмайтын жәнегідей қиналатын еш тығырыққа тірелетін ситуациялар болмайды. Ондай болмауға тырысамыз. Не үшін? Себебі бізде ол жерде үлкен бір жылдардан бері қалыптасып келе жатқан жүйеміз бар. Және сондай проблемаларды көріп шеше алатын біздің сол жақта қызметкерлеріміз бар. Біз қызмет саяхат компаниясы осымен ерекшеленеміз. Өйткені қажылық умра сапары басқа мемлекеттерге болған сапар секілді өзінің бір Сауд Арабия мемлекетінің өзінің бір құралдары бар, өзінің заңдары бар, адамдарымен жұмыс жасау әртүрлі. Сондықтан сол үшін біз көптеген қызметкерлерді ұстап, соларға жалақы беріп, сол кісілердің қажыларымыздың тағы да жақсы қызметтер жәнегідей қажылығын өтеуіне, дұғалардың қабыл болуына кепілдік береміз. Тамаша. Рахмет көп, Алла разы болсын. Мынандай сұрақ, қызмет саяхат компания жұмыс кезеңінде ең қиын қандай сынақ болды? Ойыңызға қандай ойға түсті? Енді көптеген сынақтар болады. Оны қалай шештіңіздер? Қажылық және умра саласы болғандықтан, басқа мемлекет болғандықтан, сапар болғандықтан, әлбетте енді кезінде Құнанбай аталарымызда бұл сапарға дайындалып, дайындық кезінде біз қайтадан Қазақстанға, қазақ жеріне, қазақ даласына қайтпай қалуымыз мүмкін деген ниетпен шыққан. Сол себепті бұл да үлкен бір сапар, көптеген қиындықтар болады. Енді біздің осы жақын бір жыл бұрын болған оқиға, бір қажымызды Алматы қаласынан жәнегідей Шаржа қаласы арқылы жіберген, трансфермен жіберген бір тобымыз болды. Сол жерде жәнегідей бір қажымыз, бауырымыз Алматы қаласына келеді, визасы шығып тұрған, сол топпен жәнегідей осы жерден ұшады Air Arabia компаниясымен. Содан кейін ешқандай проблема болмайды. Саудия және Шаржа қаласында Біріккен Араб Әмірліктерінде енді Мединаға ұшатын кезде ол кісінің паспорт жарамдылығы 6 айдан аз уақыт қалған екен. Енді виза шығарған кезде визасы шыққан. Қазақстанда негізі ол кісіні қайтарып жіберу керек болған. Бірақ бұл жерде де жәнегідей бір Алланың енді білмейміз ғой қалай болғанын, бірақ та өтіп кеткен. Бірақ Шаржа қаласына келген кезде, ары қарай Мединаға шығатын кезде бұл кісінің паспорт жәнегі мерзімі аз қалғанын көреміз. Содан кейін бұл кісіні қайтадан жәнегідей сол Шаржа қаласында және таңғы уақыттарда таңғы 7-8 уақыттарында барған, ары қарай өткізбеген, былай тырысқан паспортыңыз болмайды деп кешкі рейспен Қазақстаннан қайтадан салып жібереді. Енді бұл қажымыз қайтадан Қазақстанға келеді. Ол кісі де толық суммасын, оплатасын жасаған, жәнегідей ниет еткен қажылығына. Біз жәнегідей енді компанияның да кінәсі жоқ, жәнегідей ол қажының да кінәсі жоқ. Біз әлбетте бұл кісіге жәнегідей осындай мәселеде көмекші болу үшін Алматыға келеді. Бір күннен кейін біздің Шымкент қаласында тобымыз болады. Біз жәнегідей күтіп аламыз ол қажымызды, жәнегідей ол кісіге кішкене мотивация беріп, көңілін алып, шайын тамағын беріп, осы жақтан жәнегідей біздің компаниямыздың қызметкерлері дереу түрде ол қажыны жәнегідей ешқандай пакет бағасына ақша қоспай, өзіміздің компаниямыздың жәнегідей беделін, репутациясын бір жағынан сақтап қалу үшін және қажымыздың да
жәнегідей ниеті бұзылып кетпес үшін осы Алматы қаласына, Шымкент қаласына дейін жәнегідей көлікке отырғызып, біздің қызметкерлеріміз Шымкент қаласына алып барып, Шымкент қаласынан тікелей рейспен умрасына жібердік ол қажымызды. Енді әрбір нәрседе бір қиындықтың артынан екі жеңілдік бар ғой дейді. Сол себепті қажымызға да жәнегідей барынша көмекші болуға тырыстық. Содан кейін ол қажымызда жәнегідей разы болып, Шымкент қаласынан тікелей рейспен ұшып барып келді қажылығына. Негізі өзі Шымкенттің жігіті. Бір жағынан және Шымкент қаласына қайтып келді, қайтарда Алматы қаласынан Шымкент қаласына бару керек деген сынды мәселелер бар, бірақ Шымкенттің жігіті Шымкент қаласынан тікелей рейспен барып, тікелей рейспен қайтып, қазіргі таңда жұмыс және ол кісімен сөйлесіп тұрамыз. Шымкентке барғанда бізді күтіп алады. Одан кейін де өзінің туыстарын, таныстарын, достарын жәнегідей бізбен бірге үлкен қажылыққа, кіші қажылыққа жәнегідей себепші болып, біздің компаниямызды таңдап, сеніммен бізге қажыла жәнегідей туған туысқандарын, ата-анасын тапсырып, сенім артып, осылай қазіргі таңда ол кісімен сөйлесеміз. Рахмет, Мирас мырза. Сұхбатымыз өте керемет өтуде. Ең соңғы сұрақ, көрермендердің өте қызықты сұрағы: қай уақытта умраға барған қолайлы? Осы сұраққа жауап берсеңіз. Енді жалпылама кіші қажылықтың, жаңағы айтып кеткенде, үлкен қажылықтың баратын уақыты белгілі. Оның сыртында барлық уақыттарда кіші қажылыққа баруға болады. Десе де енді менің ойымша қыс айларында жәнегідей жаңа жыл уақыттарында барған тағы да жеңілірек болады. Оның бірнеше себебі бар. Біріншіден жәнегідей сол уақыттарда енді біз өзіміздің көргеніміздей көптеген қажылар жәнегідей баласы мектепте оқитын қажыларымыз, жәнегідей көптеген осы халқымыз мектептің және бірінші тоқсан, екінші тоқсан каникулдарында сырт мемлекетке сапар жасауға тырысады. Қолдары босайды, жұмыс жағынан да жәнегідей қолы босап қалады. Сол себепті жаңа жыл уақытында енді көптеген мемлекеттік мекемелер болсын, жеке мекемелер, мектептер барлығы ұзақ мерзімді жәнегідей демалысқа шығады. Сол себепті осы демалыс уақыттарында, әсіресе қысқы демалыс, жаңа жылдың демалыс уақыттарында умраға баруды таңдайды. Бұл біріншіден. Екіншіден, жалпылама Сауд Арабия мемлекеті өте салқын және ыстық мемлекет. Жазда енді біз биыл қажылыққа бардық, өте ыстық болды, қиналдық. 50 градусқа дейін жетті. Көптеген жәнегідей шahid болған қажылар бар. Сол себепті енді бізді қатты ыстықты көрмеген халықпыз. Енді бізде минус 40 градусқа дейін, мысалы үшін кейбір жәнегідей Қазақстанның жерлерінде суық болады. Жазда да жандай қатты бір ыстық болса да, бірақ та сондай бір қиналтпайды. Бірақ Сауд Арабия мемлекетінде ыстық деген енді өте сұмдық. Сол себепті осы қысқы уақыттарда, әсіресе жәнегідей желтоқсан, қаңтар айларында Саудияда салқын болады. Медина қалаларында кішкене қалың киіммен жүруге жәнегідей тырысады. Себебі салқын болады, әсіресе Медина қаласында. Сондықтан енді адам бір климаттан екінші климатқа тез өткен кезде иммунитеті қиналады, иммунитеті әлсірейді, сол себепті көп ауырады. Сондықтан үлкен кісілер, әсіресе кішкентай балалар осы қыс айларында барған абзалырақ. Не үшін? Себебі Қазақстанда да салқын, Саудия мемлекетінде де салқын, қатты бір жәнегідей қиналмай сол жаққа барып комфортты түрде жәнегідей сапалы түрде құлшылық ғибадаттарына көңіл бөліп, жақсы түрде умра қажылығын өтей алады. Енді осы мәселе жәнегідей климатқа байланысты, қыс мезгілінің болуына байланысты, ауа салқындығына байланысты, қыс мезгілінде жалпылама енді Қазақстаннан барған қажылар үшін тағы да жақсы уақыт. Жәнегі айтып өткенімдей, қатты ыстық емес, салқын ауа жәнегідей. Сол үшін қыс айларында, осы жаңа жылдың демалыс уақыттарында умраға барған тағы да жақсы, тағы да абзалырақ деп
өзім ойлаймын. Рахмет, Мирас мырза. Мынандай сұрақ, қызмет саяхат компаниясы қыс айларына рейстерді ұсына ала ма қажыларға? Иә, әлбетте. Қазіргі таңда енді қыс айларына біздің жәнегідей аталмыш айтып өткен қалалардан, Алматы, Астана, Ақтау, Шымкент қалаларынан бағдарламаларымыз бар. Топтарымыз жиналып жатыр. Жақсы сапалы түрде умра кіші қажылығын өтеу үшін барлық отельдер алдын ала төлемдер жасалып қойды, самолет билеттері алдын ала төлемдер жасалып қойды. Осы уақыттарда бағдарламаларымыз бар. Құдай қаласа, енді ниет білдіруші болашақ қажыларымыздың сапалы керемет бір түрде қажылық умрасын жасауға барынша атсалысып, қазіргі таңда бүкіл компаниямыз осы қыс айларына дайындықтарын бітірді. Құдай қаласа, болашақ қажыларымыз болса, біз қызмет саяхат ұжымы қажыға қызмет біз үшін құрмет дегеніміздей ол кісілерге қызмет етуге дайынбыз. Алла разы болсын, Мирас мырза. Өте керемет. Енді Алланың мекеніне барғысы келетін жандарға, болашақ қажыларға не деп айтар едіңіз? Ата-анасын жібергісі келетіндерге. Енді біріншіден ниет ету. Ниет еткеннен кейін әрекет жасау. Енді көп көріп жүрміз, қанша қажылармен сөйлесеміз, барлығы ниеттен басталады. Мүмкіншілігі болмаған қаражат жағынан жәнегідей жалпылама осы сапарға жеткіліксіз ақшасы жәнегідей жетпей тұрған кісілерді де көрдік. Ниет еткеннен кейін әрекет жасау арқылы жәнегідей осы қажылық сапарына барып келіп жатқан қажыларды көрдік. Сондықтан әрекет ету керек. Құдай қаласа, Алла тағала ниет еткен адамға жәнегідей сол ниетін жәнегідей енді жаман нәрсені ниет етіп отқан жоқ қой, жақсы нәрсені ниет етіп отыр. Алла жолында, Алланың үйіне бару, Алланың мекеніне бару, ата-анасын жіберу сынды жақсы ниет еткеннен кейін Алла тағала әлбетте ол кісінің дұғасын қабыл етіп, сол ниетін жүзеге асыру үшін мүмкіншіліктер жаратады деген ойдамын. Ұстазымыздың мынандай бір керемет сөзі бар еді. Мекке Мединаға бару үшін ақша керек емес, расында Раббыңның тарапынан шақырту керек. Қалған барлығы себеп. Көрермендер, дұға, тек қана дұға. Мирас мырза, келгеніңізге мыңда бір рахмет. Алла разы болсын сізге, ісіңізге береке берсін. Тағы да рахметімізді айтамыз сізге. Рахмет, сіздерге де Алла разы болсын. Иншалла, болашақ қажылық және умраға барғысы келетін қажыларымыздың да қазірден Алла тағала ниеттерін, дұғаларын қабыл етсін. Әмин. Алла разы болсын. Құрметті көрермендер, соңына дейін тыңдағандарыңызға рахмет. Бізден сіздерге сыйлығымыз бар. Мекке Медина қаласына именной жайнамаз береміз сіздерге. Осы сұхбаттың комментариясына өзіңіздің пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Ең ұнамды 3 комментарияға өзіміздің именной жайнамазымызды Мекке Медина қаласынан беретін боламыз. Алла разы болсын. Алланың мейірімінде болыңыздар. Рахмет көп.